Давай тикток түсіреміз. Давай. Тренд. Мен Тоқта. Қандай тренд? А, ана. Мынандай ше, мынандай. Давай, давай. Бір, екі, үш. Ка. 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 Тәрім, тәрім. Бека, песо, Енді мен. Бебе. Осы сесі. Бека, тека, сырза, бека, песо, Кел. сырза, бека, песо. Кел. Енді ағай, бека. Е, қыздар, не болды? Тақылдатып жатыр. Тиктокқа беріліп кеткенсіңдер ғой біраз оған ше. Мама! Ойбай, Қара. Қап-қара. Мама! ойбай, қап қара ғой мына біреу. Қатты доқылдады. Ойбай. Ойбай. Ашамыз ба, не істейміз? Е, мен қорқамын, ешкім Кім келген? Бұрыш ашып. Бұрыш, кім келді? Сонша тақылдатып. Өлә, достар. Горилла келді біздің үйге. Ойбай. Ойбай, қаяқтан келдіңіз сіз? Ойбай, мынаның түрін ай. Горилла қонақ! Қаяқтан келген мына масқара, ужас. Лә, қорқынышты ғой мынаның түрі. Горилла! Ойбай. Қасқа Қаяқтан келдіңіз, горилла? Қаяқтан келген? Мама, қасқа. Ойбай, ужас. Ойбай. Ойбай, мынаны. Немене бәле? Қаяқтан келген? Мама, қасқа. Ойбай, сіз қаяқтан келдіңіз? Бұл сөйлей алмайды екен ғой, айтпақшы да, иә. Ойбай. Ойбай, мынау қаяқтан келген? Африкадан келген ау деймін. Ужас. Ойбай, ужас қой. Мынау қаяқтан келген горилла? Мынау, айтпақшы. Африкадан келетін. Ұста, ұста десе. Ля, ужас. Тұрсын, қарасай. Горилла. Горилла ма, маймыл ма? Аялана неге ұқсайды? Мама. Түсінбей жатырмын мен, маймыл ма, горилла ма? Қаяқтан келдің? Е, мына. Ойбай, сіз қандай горилласыз? Мама, Қыз мама, ба, еркек өзі. пе мынау? Еркек Қаяқтан сияқты ғой, келдің? иә, иә, иә. Ойбай, абайлаңдар, тырнап алмасын. Мама, тырнап алмасын. Ойбай, ужас қой мынау. Мынау ше, шынымен, аяла, горилланың баласы ғой мынау. Иә, е, мынандай талдарда өмір сүреді ғой. Бамбук па, бір бәле. Иә, түсіндіріп жатыр ғой. Сендерді түсіндіріп жатыр ғой ол. Айдай, бері. Ойбай. Иә, ол сөйтіп тұрады ғой, ол сондай тау нелерді шығып жүреді ғой. Иә. Ойбай. Ойбай. Е, бұл шатасып па, бір самолеттан ба құлап түскен ғой. Мама, қара. Зоопарк. А, қарны ашқан ғой мынаның. Қарны ашқан ғой. А, иә, иә. Бар, бір бәле әкеліп беріңдер. Банан ба? Ойбай. Ішпеймін дейді. А, ішпейді ол ондайды. Оля, не тауып береміз? Мынау Пішей бер. горилланың бөпесі ғой. Э, Yes, yes дейді. Иә, ағылшынша біледі екен, иә. Оля. Жей алмай жатыр мынау. Жей алмай. Несін жей алмай жатыр ғой. Банан, банан, банан. Не деймін. Банана, банана. Банана. Не істейміз енді, магазиннен сатып әкеліп береміз ба? Яйца. Оля. Мама. No, no дей ма? Мынш. Water, water, Ай. water. Water. Ой. Бамбук, бамбук. Байқұстың қарны ашқан ғой бұл. Самолеттан ба құлап түскен ғой, иә, аяла, иә. Зоопарктегілер жіберіп алма. Или зоопарктегілер ма, бала. Әйтпесем горилла деген дәу болмай ма, иә? Бамбук. Ма- Бамбук жей алмаймын қазір. Әже дейді. Иә, әлі кішкентай ғой ондай, иә. Ойбай. Water, water. А, Water. Молоко. А, ой, молоко ойбай. Су, су, су. Water. Не деп жатыр? Су. Су. Қарным аш дейді. А, Қарны ашты ма? Қарным жоқ. Қарным ашты дейді. Не береміз енді? Ей, Кәмпит беріңізші. А, дейді. Мама, кәмпит беріңізші. Кәмпит беріп көрші, болмаса кәмпит бер. Е, мынандай бір кәмпит. Су дейді. Су дейді. Анау ше, анау ше, анау жейсің ба? Мынау мынау жейсің. Жемеймін дей ма? Лақтырма, лақтырма. Анау. Су дейді. Су. Ойбай, Water, water. Байқұсай, не істейміз енді? Не дейді? Уй, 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 не? Не, уй, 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 уй. Магазиннен әкелген ма? Сондай ма, білмеймін ғой. Не деп жатыр мынау? Ойбай, ойбай, ойбай! Мынау горилланың бөпесі ғой шынымен, иә. Горилла, горилла, горилла. А, ойбай! Банана, банана. А, Горилла мен банана. Горилла мен банан дей ма? Горилла, горилла. Қарным аш дейді. Қарны аш дей ма? Горилла, біз саған ертең бан, қазір түн болып қалды. Қарашы, түн болып қалды. Магазин жабық. Иә, магазин Магазин жабық, жабық. Магазин жабық. Сен ашуланба. Біз саған ертең алып береміз. Горилла да, банан да. Агуша. Сен қазір жатып ұйықта, бізде түн болып қалды. Иә, Аяла, иә. Жатқызып ұйықтатайық. Ұйқым келіп жатыр дейді. Ойбай, жылама. Мамаңды тауып, біз апарып тастаймыз, иә, Аяла, иә? Аяла жаны ашып кетті. Бізге осындай горилланың баласы келді. Ойбай. Бауыр баса бастаған сияқты. На, на. Кел дейді ғой. Иә. Ойбай, жүр, саған біз төсек дайындап берейік, ана жерге ұйықтатамыз. Жүр, кән, горилла, жылама, жүр, кеттік, жүр. Ертең мамаңды тауып береміз, жүр. Ойбай, ойбай, секіріп кете береді ғой. Уа, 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 уа. Ой, е, ол өйстіп отырады ау деймін. Ой, телевизорым сынып кетпесін. Уа, уа. Ойбай, тимеңдер, тимеңдер, ашуланады. Ол ше, қарны ашып жатыр, айдай. Ойбай. Мама, мен көргем, гориллалар өйстіп ашуланады тамақ әкелмесе. А, болды ғой, ертең азанда біз тауып береміз. Мынау қол қатты екен. Бүйтіп да, әшейін бүйтіп ұрып еді, бүйтіп ұрып еді. Ауырып кетті, ұшып кетейін деп қалдым. Ой. Ойбай. Жүріңдер, е, ашуына тимеңдер. Ашуына тимеңдер. Уа, уа, уа. Ойбай. Сен ашуланба, мақма, біз сені азанда апарамыз мама папаңа. Азанда горилла, банан береміз. Горилла, банан. Аяла, міне, уже дайындап жатыр төсек. Сен А, жатамын. Иә, шаршаған ғой әбден, иә, Аяла. Иә, жүріңдер, кеттік енді. Аха. Азанда, азанда мүмкін өзі мамасы іздеп келер. Иә, іздеп келіп қалатын шығар. Жүріңдер, бұл светін өшірейік. Аха. Екі, үш.